Бастақпарат арнау жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғара. Қайырлы күн. Алдымен аңдатпа. Қызыл судан қауіп бар. Көктемде күн күрт жылынса, Ақмола, Қарағанды және Қостанай облыстарында су тасқыны болуы мүмкін дейді мамандар. НАТО Украина мәселесін назарға алды. Брюссельде ұйымға мүше мемлекеттердің қорғаныс министрлері бас қосты. Тараптар қандай мәмілеге келді? Бельгия астанасы Брюссельде НАТО-ға мүше мемлекеттердің қорғаныс министрлері бас қосты. Жиын барысында ведомство басшылары Ресейді Украинаға қатысты дипломатиялық жолды ұстануға шақырды. Шараға қатысушылардың мәлімдемесіне сәйкес Солтүстік Атлантикалық альянс Евроатлантикалық қауіпсіздік мәселелері бойынша дипломатияға және Ресеймен диалог жүргізуге мүдделі. Бұған дейін Ресейдің қорғаныс министрлігі Украинамен арадағы шекара маңындағы батыс және оңтүстік әскери округының бөлімшелері өз базаларына орала бастаған хабарлаған болатын. Бірақ соған қарамастан НАТО-ға мүше елдер орталық, шығыс және оңтүстік шығыс Европада жаңа әскери жасақ құру жағын талқыға салды. Біз сарбаздардың немесе әскери техникалардың әкетілуін көріп отырған жоқпыз. НАТО-ға мүше елдердің қорғаныс министрлері альянсты қорғауға қатысты жобаларды әзірлеуді шешті. Соның ішінде орталық, шығыс және оңтүстік шығыс Еуропада әскери жасақ құру туралы мәселе қаралмақ. Сонымен қатар одаққа мүше мемлекеттердің қорғаныс министрлері Францияның Румынияда дәл осындай жасақты басқару туралы ұсынысын құптады. Бұл шаралардың бәрі қорғаныс мақсатында жасалып отыр. НАТО-дан Ресейге келер қауіп жоқ. НАТО өзінің шығыс бекінісін күшейту үшін жаңа жасақ құруға ниетті. Бұл туралы альянстың Брюссельдегі штаб-пәтері мәлімдеді. Ақпарға қарағанда НАТО Украина мен шекаралас Румынияда жаңа әскери бөлім жасақтап, шығыс Еуропа елдеріндегі 4 тактикалық топты толықтыруды жоспарлап отыр. Айта кетейік, жақында Польшаға америкалық сарбаздардың тағы бір тобы барды. Жауынгерлер Украинаның Львов облысы мен шекаралас Люблин өңіріне орналасты. Пентагон Польшаға жалпы 5000 сарбаз аттандыратынын айтып отыр. Ресей Украина мен шекараға жақын аудандардан әскерін алып кетіп жатқаны жайлы тағы жаңа бейне жазбалар жарилады. Онда батыс әскери округының армиясы танкілер мен өзге де техникаларды пойыздарға тиеп жатқанын көруге болады. Осы елдің қорғаныс министрлігінің хабарлауынша жасақтар әскери оқу жаттығудан кейін 1000 шақырым жердегі базаларына қайта орала бастаған. Бірақ ресми өкілдер бүкіл ел аумағындағы ауқымды әскери оқу жаттығу әлі аяқталмағанын айтып отыр. Бразилияның Петрополис қаласында туласы жауыннан кейінгі су тасқыны мен лай көшкінінен опат болғандардың саны артып 100-ге жуықтады. Тағы 30-дан аса адам үсті-үсті жоғалып кеткен. 400-ден аса тұрғын баспанасыз қалды. Табиғат апаты аймағында іздестіру-құтқару жұмыстары әлі жүріп жатыр. Еске сала кетейік, кеше Бразилияның Рио-де-Жанейро штатының таулы өңірінде бірнеше сағат толассыз жаңбыр жауып, арты су тасқынына ұласты. Шелектеп құйған жаңбырдан Петрополис қаласында 170-ден астам лай көшкіні жүріп, 80 ғимарат қирады. Жергілікті биліктің мәлімдеуінше, аймақта 3 сағатта 1 айлық мөлшерде жаңбыр жауған. Лай көшкіні жүргенде дәмханадан анамды алып көшеге жүгіріп шықтым. Көрші үйге өте бергенде жотадан көшкен лай батпақ үйлерді жайпап тас талқан етіп келе жатқан байқадым. Мен мұндай апатты бұрын соңды көрген емеспін. Ел жаңалықтармен жалғастырсақ, Ақмола, Қарағанды және Қостанай облыстарында көктемде су тасқыны болуы мүмкін. Қазгидромет орталығы осындай болжам жасап отыр. Топырақтың жоғарғы қабатын мұз басқандықтан күрт еріген қар суы лай саланы толтырып өзен көлдерге құйылады. Қазірдің өзінде өзен арналардың кейбір тұстарында ылғал мөлшері әдеттегіден біршама жоғары. Сондықтан тосын жағдайға барынша дайын болуымыз керек дейді мамандар. Қостанай облысында көктемгеде әбігер басталатын аймақтардың бірі Жітіқара ауданы. Бұл аумақта Желқуар, Шортанды өзендерінің бойында 3 су қоймасы бар. Ойпаңда орналасқан Дуречинский көлшігі де ерекше бақылауды қажет етеді. Мұндағы мамандар биыл Жітіқараның шет жағындағы үйлерді және Забелов ауылын су басуы ықтимал деп отыр. По старой части города Жітіқарада солтүстік жағалаудағы 133 үйге қызыл су жетуі мүмкін. Ол жерде 497 адам тұрады. Ал Забелов ауылында 71 үй және 2 дүкен қауіпті аймақта тұр. Тұрғындардың саны 297.
Ауданда тосын жағдайдың алдын алу үшін дайындық жұмыстары басталып кеткен. Құтқарушылар құрал жабдықтарын сайлап техникасын қамдап, апат кезіндегі іс-әрекеттерін күнделікті пысықтайды. Отряд у нас на постоянной готовности. Арнайы жасақ күнде кезекшілікке шығады. Үш адамнан тұратын топ жағдайды тәулік бойы бақылап отырады. Одан бөлек өрт сөндіру бөлімі толық дайындықта тұр. Дабыл қағылса, бір сағаттың ішінде бәрі жиналады. Алаңдауға негіз жоқ емес. Ақпанның алғашқы жартысында өткен жылға қарағанда 2-есеге жуық көбіл қалдыс көн. Әсіресе Әулиекөл, Қарабалық, Бейімбет Майлин, Қарасу аудандарында қар қалың. Если на 15 февраля 2021 жылдың 15 ақпанында бізде қардың қалындығы 19 сантиметр болса, биыл 28 сантиметрге жетті. 9 сантиметрге биік. Тиісінше ылғал мөлшері де көп. Егер былтыр бұл көрсеткіш 49 миллиметрді құраса, қазір 56 миллиметр. Тиісті нормадан біршама артық. Синоптиктердің болжамынша алдағы наурыз айында да ылғал орташа деңгейден жоғары болады. Қардың қалыңдығы бір жағынан көңілге қуаныш ұялатады. Себебі ұзақ жылдардан бері су тасымағандықтан облыстағы қара томар және жоғары тобыл деген екі ірі су қоймаларындағы қор ортайық қалған. Топырақ қабаты да құрғақ. Сондықтан биылғы ылғалдың молдығын ел ырыздығына балап отырғандар бар. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, Хабар 24. Бүгін Бейжіңдегі олимпиаданың кезекті жарыс күнінде Қазақстан ұлттық құрамасының екі спортшысы сайыста бақ сынайды. Атап айтқанда Екатерина Айдова мен Надежда Морозова конькимен жүгіруден додаға түседі. Спортшыларымызға сәттілік тілейміз. 25 қаңтар мен 22 ақпан аралығында республика бойынша ұлттық бірыңғай тест өтіп жатыр. Бұл ақылы сынақ. Оны кімдер тапсыруға құқылы және биыл емтиханды өткізуге қандай өзгеріс бар? Рухани Асқар айтып береді. Өткен жылы ұлттық бірыңғай тестілеуде жолы болмай шекті межені еңсере алмаған түлектер биыл қайта бағын сынап жатыр. Онымен қоса биылғы оқу жылының 11 және 12 сынып оқушылары қабілет қарымын байқауда. Мен бірінші рет келіп тұрмын. Негізгі пән ол Қазақстан тарих, математика сауаттылық және оқу сауаттылығы. Ал таңдау пән дүниежүзі тарих пен адам қоғам құқығы. Мен заңгер болғым келеді. Таңдау пәндерім шет тілі, дүниежүзі тарихы, халықаралық қатынастар оқуына түскім келеді. Сала мамандарының айтуынша сынақ тапсырып үлгергендердің 68% белгіленген шекті бал 50% жоғары нәтижеге қол жеткізген. Жалпы қаңтар бұтысына 103886 өтінім қабылданды. Қазіргі кезде міне күніне 2 лекпен есептейтін болсақ 39 лек өтті. Қазіргі таңда 69 мыңға жуық бала қатысты. Бұл жалпы өтініш білдіргендердің 97,5% қатысып жатыр. Қатысу несі өте жоғары деңгейде. Бұлардың қатысушыларының 77% мемлекеттік тілде өтінім тапсырып жатыр. Қалғандары орыс тілінде тапсырылды және ағылшын тілінде де 186 бала осы уақытқа дейін ұбт тапсырған. Биылғы ұлттық бірыңғай тестілеудің басты қағидаты бір тестіленуші, екі камера және бір компьютер. Тестілеу орталығының мәліметінше биылғы жаңалық монитордың үстіне орнатылған фронталды камера. Ол нақты сол адам сынақ тапсыруға келгенін растап, емтихан аяқталғанға дейін қадағалайды. Өйткені тәртіп бұзу фактілері кездескен. 168 тестіленушінің нәтижесі жойылған, 6 тыйым салынған зат үшін 63 оқушы сынақ тапсыру залына жіберілмеген. Мамандық таңдау өте жауапкершілікті талап етеді. Мамандық болашақта өте әсер етеді адам өміріне. Айтады ғой, мамандық таңдаудан қателеспеу керек деп. Мен таңдап отқан пәнім шығармашылық. Оның ішінде тренер болу, бапкер болу. Болашақта балапандарға кішкентай өсіп келе жатқан өзім тәжірибемен алмасуға, өзім күшімді салуға тырысам. Мен болашақта үлкен шыдамдылық пен жауапкершілікті және де табандылықты қажет ететін картограф немесе маркшейдер мамандығының иесі болғым келеді. Сол себепті де қазіргі таңда ұлттық бірыңғай тестілеуге деген дайындығымды күшейттім. Бұл елордадағы Сәкен Сейфуллин атындағы 80-ші мектеп гимназияның 11-ші сыныбы. Ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындық бір үзді жүріп жатыр. Оқу жылы да орта белден асты. Түлектер техникалық саланы таңдауға басымдық берді дейді мұғалімдер. Ең бірінші балалардың психологиялық жағдайы, өздерінің қорқыныштарын басқаруы,
таныс емес сұрақтар кездескенде логикалық ойлау қабілеттері, және қиын жерден алған білімдерін пайдаланып, өздерін көрсете білуі, өз ойларын, өзінің жүйесін пайдалана білуі, ол біз үшін маңызды. Қазір ақылы түрде ОБТ тапсыруына 5640 теңге. Бағаны төмендету қарастырылып жатқанын айта кету керек. Ал жаз мезгілінде мемлекеттік грант конкурсына қатысу үшін дәстүрлі тегін ұлттық бірыңғай тестілеу өтеді. Биылғы оқу жылында 71 түлек мектеп бітіріп жатыр. Оның ішінде қазір қаңтар айындағы ақылы оқуға түсуге 41 оқушы өтініш білдірді ОБТ тапсыруға. Мектеп бітірушілердің тағы бір легі бүгін тест тапсыруға келді. Байқағанымыз, бұл күндері олардың жолы болатын сыңайлы. Дүрбелең жоқ, бәрі өз ретімен. Жеке заттарды жәшікке өзіңіз кілттеп қалдырасыз. Биометриялық Face ID жүйесі тұлғаңызды айтпай-ақ анықтайды. Байыппен тест тапсыру орныңа жайғасасыз. Шөлдесеңіз су да дайын. Дәрігер отыр, қаласаңыз психолог келеді көмекке. Істің ретін мемлекеттік комиссия бақылап тұр. Республикада дәл осындай сынақ өтетін 43 орын бар. Алдағы наурыз айында бақ сынауға тағы мүмкіндік болады. Оған тіркелу 25-ші ақпан күні ашылады. Рухани Асқар, Асхат Қарағойшиев, Хабар 24. Хабарымыздың соңында елдегі эпидахуалға тоқталсақ, Алматы мен Шығыс Қазақстан облысы жасыл аймаққа өтті. Қызыл аймақта әлі де Алматы қаласы мен Ақмола, Қостанай, Павлодар, Солтүстік Қазақстан облыстары тұр. Ал сары аймаққа Нұр-Сұлтан қаласы, Қарағанды мен Батыс Қазақстан облыстары енген. Ал өткен тәулікте 1349 адамнан коронавирус анықталды. Ауру Алматыда дендеп тұра. Онда бір күнде 429 адам вирус жұқтырған. Сондай-ақ науқастар саны бас қаламен қатар Қарағанды, Павлодар облыстарында басым. Жалпы пандемия басталғалы бері ел аумағында 1,295,000-нан аса адам COVID-19 індетін жұқтырған. Әзірге айтарымыз осы. Басты ақпаратқа арна қосулы болсын.